Апа дейм да осы. Келіндер келгенде қолым зарама десем, мына келіндерің тал түске дейін ұйықтайды ғой. Ешкім ұйықтап жатқан жоқ ғой. Оямыз. Адам сыртынан сөйлегенді қашан қоясыз? Көп жатса, ұл тап. Сәлем бердік. Бақытты болыңдар. Ал келіндер, бәрің жиналған екенсіңдер, былай жасайық. Мен жігіттерге барып бас көз болайын. Ана ерке баланы тыңдамай жатқан шығар олар. Ал сендер үйді айнадай қылып жинап, кешегі тойдың ыдыстарын жуып, шайып, көршілерге апарып беріңдер. Сосын ауланы әдемілеп сыпырып қойыңдар. Түскі асты құнарлы қылып жасаңдар. Ана жігіттер аш қалмасын. Кешегі ішек қарын тазармай қалыпты. Сасып кетпей тұрғанда тазартып қойыңдар. Мен болдым, барып келейін. Так, қыздар олай болса былай істейік. Шайларын іш болғаннан кейін, Жазира, сіз тамаққа кірісіңіз. Айман, Шолпан, сен екеуің ыдыс аяқталыңдар. Ағырке, сен Жазираға көмектес. Ал шек қарынды. Ханшайым? О, қандай қарын? Не так быстро? Тазаламайын мен. Өзің тазала. Мен үй жинайым. Үй кімдікі сол жинайды? Мен жинайым. Үй сенікі кен, онда үйіңді де өзің жина. Шек қарынды да өзің тазала. Короче, бәрін өзің жаса. Біз қонақпыз. Қонақ дегенің қалай кетті? Қыз деген төркініне барғанда ғана қонақ болады. Күйеуге шыққаннан кейін қонақ-қонақ деген әңгіме жоқ. Күйеуіміз әртүрлі болса да, енеміз бір. Так что басымды ауыртпаңдар. Ей, апалар, сендердікі не ток-шоу? Адам отыр екен демейсіңдер ғой. Короче, былай, Жазира екеуміз тамақ істейміз. Ағерке ыдыс аяқ жуады. Айман мен Шолпан есігін алдын сыпырып, Ағеркеге барып көмектеседі. Алма мен Сәлима екеуің үй тазалап, ішек қарын жуасыңдар. Қойды де күнде сен басқа шық бір жатырсыңдар ғой түгі. Барыңдар! Апамның бөлмесі мен спальниді мен жинайым. Ал сен төр бөлме мен төсек бөлмен жинайсың. Оңайын өзің алып қиын маған берген қалай кетті? Керісінше жасаймыз. Ана апам бөлмесі мен спальниді мен жинайым. Ұялмайсың ба жастардың бөлмесіне кіруге? Сонда маған жасшыбайлардың бөлмесіне кіру ұят та, ал саған ұят емес. Есті что? Мен олардың төсектерін салып, шымылдықтарын құрып бергем. Так что маған болады, а вот саған болмайды. Сәлимашка, менде одан да саған бір ұсыныс бар. Ақыры өзің күнде жинап жүрген үйің екен, бүгін де соны өзің тесте жинап таста. Сен сонда не істейсің? Ал мен Айман мен Шолпанға барып көмектесем. Сен шек қарын тазала онда! Шолпан! Ау! Сен менің жан подружкамсың ғой, иә? Иә. Мені жақсы көресің ғой, иә? Жақсы көрем ғой. Мен үшін жан беруге дайынсың ба? Өй, ачу! Айтшы, дайынсың ба, дайын емесің? Ну да пустим, дайынмын. Онда мына жердің барлығын мен үшін сыпырасаш, пожалуйста. Айман! Давай мен саған жан беретін кезде берем, а? А қазір мына жердің бәрін бірге сыпырамыз. Ну ты! Че ну ты? Оң жақ бөлігін мен, сол жақ бөлігін сен сыпырасың. Мына жерді әдемілі бөліп апсыңдар ғой. Так, слушай меня внимательно. Айман, оң жақ бөлікті сен сыпырасың. Шолпан, сол жақ бөлікті сен сыпырасың. Кірсіңдер. Мен жаққа қарай не үшін сыпырасың? Кім сен жаққа қарай сыпырып жатыр? Өзің сыпырма. Басты көп батырмай, бір-бірлеріңе теріс қарап тұрып сыпырыңдар. Айман, шаңдатпай су шашып сыпыр. Шолпан, қоқыстарды қалдырып кетпе, сал шелекке. Алма жеңге! Не? Алма жеңге, пожалуйста, үйге кіріңізші. Біз өзіміз бәрін реттейміз, рахмет сізге. Өзім білем. Мен болмасам натүрлермен тірліктерім бітетін түрі жоқ. Ал жинаңдар.
Тикен кирип кетип, аптечка кайда? Ой, бу жүр, байлап берем. Бибигүл жеңіш ал. Жігіттерге не тамақ жасаймыз? Жазираш, не жасағанда өзің палау басатының бар еді ғой. Түнде ұйқы болмады. Мен бар кішкене мысқа алайын. Сосын кеп көмектес. Түннен қалған палау бар екен ғой. Жігіттерге осын жібере салайын. Ал қазір мен де мысқа алайын. Апаларым шаршап қапты ғой. Менікі не әуре, үйдің бәрін жинап. Қой, мен ашы қолдарға бар бәрін тапсырып келейін. Саусағың түсіп қалмаса болар еді әйтеуір. Қайсет? Нома. Екеуің жұмыстарын бітіріңдер ма? Аз қалды шеше. Аз қалса оны қоя тұрыңдар. Мына үйдің бәрін жинап тастаңдар. Мен срочно шаруаларым шығып қалды. Айтпақшы, сауға кіруші болмаңдар. Мәм, нәтістердің, қайсы біздікі, қайсы көршілердікі екен білмеймін да ғой мен. Сәлима жеңіше! Бұл кісілердің бәрі қайда кетіп қалған? Тегі жаз деп айтса қайтет. Бізде шаршадық қой. Масқара! Бәттік! Ең не істейміз? Тағыңдар орамалдарыңда! Көмектесейін бе? Ай, қатыратым орды.
Ой бой апа. Сәл болмағанда масқара бола жаздадық. Бір ашуыңызды беріңіз. Әбден ят болды. Ай, қарақтарым. Ынтымақ жоқ жерде береке ырыс болмайды. Кешеден бері бастарың бір қазанға сыймай жүргенін байқап келем. Бүгін бастарыңа таяқ тиген соң бір-бірлерінің қадіріңді түсінген шығарсыңдар. Абысын тату болса, ас көп деген. Тату болмаса, расход деген десеңші. Сендердің істеген істеріңнің бәрін ұлғыздарың үлгі тұтады. Сондықтан үлкенді сыйлап, айтқанын тыңдап қадірлеңдер. Жақсылық пен береке бірлікте. Менің көз құлағым осы үйдің келіні Бибігүлдің айтқаны менің айтқаным. Жеңгелерінің айтқан ақылына құлақ асыңдар. Менің айтарым осы. Не көрбатсыңдар? Ай, келіндер. Мені Батиманың үйі қонаққа шақырып жатыр. Мен сонда барам. Айналайын, Бибігүл, мына келіндерге ие бол. Үйлеріңді реттеп қойыңдар. Ал, басымызға амандық, денімізге саулық берсін Алла. Мынау асымыз адалынан болсын. Бір Алла баршамызға пана болсын. Әумин. Кет. Алла. Жақсы барып қайтыңыз, апа. Ал, қыздар. Енді бұлай. Жазира, сен тамақ істе. Алмаш, сен кір жуасың. Сәлема, сен есіктің алдын сыпыр. Айман, сен апамның гүлдерінің арасындағы арам шөптерді жол. Ақерке, сен үй жина. Шолпан, сен ыдыс аяқтарды жу. Жуып болған екен ағеркеге көмектесесің. Ал мен дүкенге барып үйге керек заттарды алып келейін. Мен үй жинаймын, кірді ағерке жусын. Жарай ма? Жарайды, маған бәрібір. Әй, мен есіктің алдын сыпырмаймын. Айман, сен сыпырасың. Ана шөпті өзім жылам. Іші толған тікен сенің алдағы нәп-нәзік қолдарын талқан шығарады. Е, жеңеше, дұрыс айтасыз, сетейік. Сәлима жеше, одан да мен аусыңызшы. Ұтыс аяқты мұздай сумен жуам деп, қолын бәрі жарылып кететін болды. Суда ыстып жу. Нағыл дейсіз? Қайтетін ба, жеңеше? Жарайды дедім ба, жеңеше? Сәлима, жарайды. Сәлима, қыздар! Кім-кіммен ауысады, оны өздерің білесіңдер. Түске дейін үйдің тірлігі бітетін болсын. Болды. Сонда да мен кір жумаймын. Бігем ғай, Мигел. Әй, қыздар, жатқан жерлерің жайлы болсын. Жұмыс қайда? Жатқан жеріміз жайлы болатындай. Өліп қалып бедік сонша ма? Қатты сөйлемесең, ші жеңеше. Тірлік бітпеген, үй жиналмаған, кір жуылмаған. Осы тір адамның тіршілігі ма? Біз жаңа ғана кірдік. 5-6 минут демалысқа қазір шығып бітіріп тастаймыз. Бол, шығыңдар. Не болсын шәзіркілдеп?
Жай айтсаңыз да түсінеміз ғой. Сатып алған құлыңыз болсақ та жайырақ сөйлеуге болады ғой. Ойбай, жеңеше, дүкенге барам деп шаршап қапсыз ғой. Бір ауыз айтсаңыз, бірге барып көмектесетін едім. Дүкен емес, ана келіндер шаршатты мені. Келіндеріңіз сізге қарсы соғыс ашып жатыр ма? Әй, соғыс ашса мейлі ғой, соғыс ашпай жүйкемді шүйкелетіп өлтіретін болды. Не болды соншама, айтсаңшы. Қараш, саған бір ауыз сөз айтсаң, оға қоясың. Аналарға мың рет қайталасаң да миына қонбайды. Таңертең ғана шаруаларын бөліп берген. Қайта барсам, телефондарына үңіліп отырған апаларым. Жеңеше, ұрыспен мәселе түзелуші ме еді? Сіз апамның кешегі әдісін қолдансаңызшы? Әй, несі бар? Көрсек көрейік? Ойбай, ана Шөмішбайдың қызға айтып келген ба? Бәсе көшеге шықсам шұбырып ары өтеді, біресе бері өтеді. Сол бейшараға айтып едім мен, байыңа тимей ақ қойшы деп, ана түрі қап қара сүмірейген сүмелек бір. Қалың малын айтсай ма сықара, ана қалың малын ақшы. Ойбай, деше не болды? Тез-тез мына тірлікті бітіріп тастайықшы. А, жеңгем ғой. Сол ана бүкіл ауылға енді күлкі болып жатыр ма? Масқараны балаларың кім қарай келді оны? Алло, мама, қалайсыз? Ой, мен сізге айтуым керек. Мә, жеңеше, өзіңіз істей беретін болдыңыз ба не? Өзім істемесем бітіретін түрім жоқ қой. Онда мен барып басқа жұмыс істей берейін, сіз осыны істеңіз, е? Жеңеше? Әй, маған отырып істесеңізші, ыңғайсыз болады ғой. Мен енді дұрыс болды. Келіндеріңіз сізді қатырған екен ғой. Жазира, масқара, оларда ұят жоқ. Мен мына жастардан қорқайын дедім, үлкендерді сыйлауды білмейді. Негізі күлкілі нәрсе емес, Жазира. Ертең келін алсақ не боламыз? Шынымен мына жастардан қорқайын дедім. Талай жыл жастармен жұмыс істеген педагог қорықса, онда мен қойдым. Педагогың несі? Менің жұмысымның не қатысы бар? Қалай не қатысы бар? Осы күнге дейін оқытқан оқушыларыңыздың бәрі анадан біліп туған жоқ қой. Өзіңіз бірдеңе ғып адам қылдыңыз, сөйтпес пенді. Ақылған табыл. Табылған ақыл. Я. Ай, жеңеш, ай. Шақырдыңыз ба, жеңеше? Ей, Сәлемаш, кел. Сенің маған көмегің керек болып тұр. Ойбай, не істеу керек, айта берсеңізші, қатырамыз ғой көмектескенді. Бағанада сіз маған көмектестіңіз ғой, далада сыпырысып. Жоқ, ештеңенің істеуінің қажет жоқ, шайш. Айналайын, Сәлемаш. Менің жолым үлкен болған менен, осы қара шаңырақты ұстаптырған келінсің. Түсінбедім, жеңеше. Расымен де сондай ғой. Осы үйдің отымен кіріп күлмен шығасың. Осы үйде не болып жатыр, не қойып жатыр, бәрін білесің. Жеңеше, жайшылық па?
Апама бір деңе болып қалма. Жоға, құдай сақтасын, ештеңе болған жоқ. Просто сенің маған кішкене көмегің керек болып тұр. Ойбай, қысылма айта берсен, шын не көмек керек? Адамның есін шығарып. Сен маған айтшы. Осы біздің үйдің келіндерінің... Кім? Алма, Айман Шолпан, Ағырке ма? Жоқ, барлығы. Түсінбедің жеңеше? Қандай артықшылығы бар, кемшілігі бар, неден қорқады, неден қорықпайды дегендей. Сонда мен сізге тоқылдауым керек па? Жоға, мен тоқылдау керек деп тұрған жоқ мұғой. Бар білгеніңмен бөлісең болды. Ту, жеңеше, қысылма айта бермейсі ба? Тоқылдауды қатырамыз ғой. Так, Ағырке. Я, мам, мен де сіздерді сағындым. Жақсы бәрі. Оның үстіне абысындарым да көп. Ондай бір қатты жұмыс жоқ мұнда. Я, ең басты сіздерді ұятқа қалдырмау ғой сол. Қысқасы, бұл келін үшін ата-анасының абыройы ең маңызды. Сондықтан бәріне дайын. Бір байқағаным, гүлдерді қатты жақсы көреді екен. Әзірге үйдегілердің бәрінен қорқады. Бірақ ана күйеуіне бар ғой, айтқан істетіп отыр. Еркош екеміз бұлай келіспеп едік қой. Карточка аударыңыз ақшаны, күтіп отырып. Содан қайныңыз ана ақшаны қайдан тауып бергені белгісіз, әйтеуір тауып берді. Ой алла, айтқан істетті ғой, айтқан. Так, бұл түсінікті. Келесі. Ана Айман мен Шолпанды білесіз қой, екеуі өмірі бірге жүреді. Бір класты оқыған ғой. Егіз қоздай тегі бір-бірінен ажырамайды ғой. Бірақ бірге жүрсе, талай тірлікті бітіріп тастайды. Ал егер бірдеңені бүлдірсе, бір-біріне сілтей береді, сілтей береді. Ана жерде бар ғой, кінәлін таппай әлек боласыз. Әй, кім сындырды мына сорпа құятын ыдысты? Мен емес шеше өліп кетейін, мен емес шеше рас айтам. Әй, екеуіңе тапсырып кеттім ғой мен. Екеуінен басқа бұл бөлмеде ешкім болған жоқ қой. Біздің мүлде қатысымыз жоқ. Біз кеткенде бәрі сапта отырған. Сөйтіп бұлардан таңға дейін сұрасаң да бір-біріне сілтеп тұра береді, тұра береді. Беттер бір бүлк етпейді ғой. Бейбай, жеңеше сосын тағы бір қызға айтайын. Бұл екі тентектің доғдыр десе зәре ұқты қашады. Дәрігерлерден қатты қорқады. Баяғыда ауылға бір дәрігерге қап, ойбай. Әй, қыздар, тоқтаңдар, укол салмай. Жай ғана қан қысымын өлшейм. Өтірік айтасыз? Жоқ, тоқтаңдар, ештен кетпейді. Ой, осындай тентектерді көріп бедіңіз, жеңеше. Ой, бұлардың бар ғой бір жақсы жері адам бетіне келмейді. Бірақ кейде ана алмамен жұлысып алуға дайын тұрады. Алма демекші, ол апын бар ғой бетпақ. Кез келген адаммен ұрсатта жүреді, ебай. Тек қана ана апаммен күйеуі ер жігіттен ғана қатты қорқады. Ер жігіттен қорқады дегенің өтірік. Қашан көрсең екі аяғын бір етікке тығып жіберіп отыратын еді ғой. Ой, ол біздің көзімізше ғой. Бір күні күтпеген жерден байқап қалдым. Мен саған алмаш, алмаш деген сайын бұла менің басыма шыға берме. Өткенде жеген таяғың аз болды ма? Жоқ әлде есімнен шығып кетті ма? Жоқ, есімде. Шыдамның да шегі бар. Мені жуасы екен деп бұлай есіре берме. Көзіңе елка сап берем. Ұқтың ба? Ұқтың ба деймін мен саған, е? Е. Ойбай, сөйтсем ана алмаң деген ер жігітпен оңаша қалса, мысық боп қалады екен ғой. Кім ойлаған, а? Масқара. Соны айтам ау. Енді кім қалды бізде? А, Жазира ма? Ойбай, Жазираны менен гөрі сіз жақсы білесіз ғой. Оның хандығы ана кухня. Тамақ десе жаным береді. Жасаған тамағын мақтасаң, ойбай, жаны кіреді. Кейде бәрінен қорқады, кейде ешкімнен қорықпайды. Ал енді ана істеген ісіне аралассаң.
саған көп-көп рахмет, ей. Көмегің зор болды. Ой, оқасы жоқ жеңеше. Ой, бірақ бір нәрсені ұмытпаңызшы. Келіндеріңіздің барлығы мақтағанды жақсы көреді. Көрсетейін мен сендерге педагогиканы.